Жүрүге болот, бирок кез келген сәтте опырылып кетуі мүмкін. Алматының Медеу ауданындағы көпірдің бірі судың ағысына шыдамай қирап жатыр. Талғар жақтан аққан өзеннің ағыны күшейгелі өткелдің түгі қалмаған. Маңын су шайып, жер астындағы құбырлар көрінеді дейді жергілікті тұрғындар. Мәселенің анықтанығын әріптесім Оразай Нұртай анықтап келді. Көп жыл бұрын салынған көпірдің қазіргі түрі осы. Көпірдеуге келмейді, себебі асты отырып шеті құлап жатыр. Өткелден күнде өтетін мұндағы тұрғындар саяжайдан шығатын жалғыз жол осы еді дейді. Төменгі жағымызда біздің полелер, егістік егін егетін жерлер. И ар жағында Большой Алматинская дейді ғой, бак дейді ар жағында. Одан өте алмайсыз. Тек қана жүретін жол осы ғана болып тұр ғой, единственный жол. Басқа енді амал жоқ, енді осы жерде енді амалдап жүріп жатырмыз енді. Жедел жәрдем шақырсақ та орнында келмейді. Жеңіл машинаның өзі де өте алмайды. Адамның өзі қорқып өтеді мына жерден. Любой момент мына су тасқын үстіге көтеріліп шайып кетуі мүмкін. Мына жерде мен шетінде тұрмын, тұруы да өзі қауіпті. Ағысы қатты өзеннің кесірі қазіргі таңда көпірге ғана емес. Тұрғындардың тұтынып отырған ауыз суы келетін құбырға және де оның жағасындағы ағаштарға әсер етіп жатыр дейді. Енді тұрғындар дәл мына газдың тұғыры құлап кете ме деп қорқып отыр. Ондай жағдайда болған дейді жұрт. Су тасығалы жағасы опырылып, арнасы кеңейе түскен. Ағаштардың тамыр көрініп, тіпті газ құбырын ұстап тұру үшін қағылған қазық құлаған екен. Ағаш негізі марада тұрған. Судың епкінімен ағаштар кетіп жатыр. Қарасаңыз өзі, құлаған арғатай. Мына көршілердің бәріне құлайды. Көпірі қираған мекен негізі Алматының Медеу ауданына қарайды. Алайда өзен жанындағы халықтың өзекті мәселесін суды пайдаланып отырған шаруашылықпен айналысатын мемлекеттік мекеме шешпек. Енді ана Сыганка канал жағы біздің теңгер баланс дейміз ғой, біздің теңгерімізде суару мерзімі сентябрьде азаяды, егістік алқаптары бойынша. Сол кезде біз жаңағы көпірді толық қолға алып, жан-жағында бетондап, үлкенірек қып, биіктігін 1,5 метр қып, су өтуі ыңғайлы жасап, сол көпір салайық деп отырмыз. Жауаптылардың сөзіне сенсек, көпір құрылысының жоспары бар, қажетті материалдар алынған. Анықталғандай тұрғындардың тыныштығын қашырған арна 1952 жылы алқаптарды суару үшін салынған екен. Оразай Нұртайұлы, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.